Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Бізден бұғын Ноғай дауысы Республикалық газетасының яуаплы секретаре Мадина Мижева хабарласады. Әлбетте бізім мүлетлердің, ерлі мүлетлердің яшауында көп белгілі ісілердің бірісі ол мүлет тілерінде шығатан газеталар болады. Ноғай дауысы газетасын алып қаранда әлбетте оның тарихы да бек бай, ем теренге кетеді, қайсы елда басланғанды Мадина, ем әлбетте ол да республикадың автономиядың түзілуімен байланысылы болар. Шынымен де газетадың тарихы айлақ бай болады. Ама оның тарихы оннан да тереңе кетеді ме бұл. Ғалимат неге десе, айырым газета кепте шығып басылақтан алдын, біздің газета бір бет кепте шеркеш тілінде шығатаған қызыл шеркеш газетінде шыққан ем оқушылар көп еллардың бойында оны бір бет кепте Ноғай тілінде алып тұрғанлар. Бұл біздің республикамыз үшін бек маңызды ел болады. Қарашай шеркеш автономия області түзілгенлі 90 ел, республикамыз түзілгенлі 25 ел. Сондай болып Ноғай муниципал районымыздың да мерекесі боляқ, ол 10 елдығын белгілейік. Ене сол бар түзілісілердің де яшауы, аяқ үстіне тұруы, қайдан білейім, мәселелері біз газеттің бетлерінде көрмеге боламыз. Газеттің бетінде баспаланған мақалаларда. Әлбетте солай халықтың яшауы газетаның бетлерінде деп айтпа болайық. Белгілі адамдар болсын, қайдан тарихта болатын істер, халықтың яшауында, республиканың яшауында болатын істердің ақынан біз журналистер арқылы естеміз, оқимыз дегендей. Асыл бірінші журналистер кімдер еді, редакторлар, сол бірінші болып соқылықталып баратын адамдардың ақынан біраз ашқыласаң екен. Әлбетте тарихтың ақынан хабарлағанда адамдар ақында бас дегенде айтпаға керек. Ол біздің редакторларымыз. Бірінші редактор Алақаев Абдулла болған. Оннан соң газетада сосындай белгілі халық арасында сый абырайлары болған адамдар басшылағанлар. Олар Энвер Абдулхамидович Жанибеков, Баубек Карасов, Мурадин Биюков, Айдемир Мурзабеков, Суюн Капаев. Ем сондай басқалар біз олардан көрім алмаға шалсам. Олардың мақалаларын газетада сақланған, бізде редакцияда сақланған архивте оқып, әлбетте олардың өлшеміне етпеге бек қиын, етпеске де боламыз, неге десе бек өнерлі адамдар болғанлар. Ама біз үктемліміз, олардың әдетлерін, газетада ендірген әдетлерін біз сөйлі ясияуқа алып баратағанымызға бек үктемліміз. Олардың ішінде айырып қаранды, ең бас орынды, қадей сұрауларға қаратасызды, Мадина, мен білемен, көтеремізді де қинайтан сұраулар бар, ем соларын ақынан сен өзің айтсаң кен газетаның бетлерінде қадей сұраулар көтересін. Бас дегенде ол тілдің сұрауы. Тілді біздің Ноғай тілімізді сақлаудың сұрауы. Неге десе, ол сөйлеп бек өткір мәселеге айланған демеге болақ. Балаларымыз, ясияуқамыз, олардың көбісі Ноғай тілінде сөйлемейділер. Ол ешбіреуге де ясыртын туы. Бұл мәселедің себеплері түрлі, ама ең маңыздысы ол Ноғай тілінде әйелдерде ата-аналар балаларымен сөйлемейтіндігінде деп мен ойланамын. Оннан басқа болып мектептерде, жоғары оқу орындарымызда, педучилищеде болсын, қайдан Карачаевте орналасқан жоғары оқу орындарымызда болсын, Ноғай тіл, әдебиет, методика дегендей дәрістердің саны азайып барады, елден елге аз болып барады. Енді сол мәселе. Сол мәселемен күресу үшін солай ямағат бірлеспе керек деп білемін. Болсын о журналистлер, газетадың журналистлері, болсын о біздің міне әрекетлеп баратаған Ноғай театрымыз, бекару әрекетлеп барады, Ноғай тілінде спектакльдер саладылар, балаларды тартадылар, болсын о оқытушылар, болсын о тәрбиелаушылар мектеплерде, балалар бауларында, біз бәрімізді бірлеспеге керек, біз бұл мәселемен күреспеге керек, біз деп білемін. Тағы да бір сұрау, бәне айтып оздық, біз қайда әдемір құлық өткенер ақында, қайда сыйлы, өнерлі, күшлі журналистлердің ақынан. Сөйлеуі заманда, мүне бізде де телевидение болсын, радио болсын, әлбетте газетада да Ноғай тілде жазатаған журналистлерді кадрларын сұрауын ақына айтамын, Мадина. Бек ауыр, өткір сұрауларының бірісі болады, Ноғай тілде жазатаған журналистлердің әзірлеу ақында. Сол сұрауға қайтып қарайсыз, қайтып шешу жолдарын қайтып көресің бе?
Әлбетті, бек ауыр сұрау. Ноғай тілін арублетаған яс адемлер, журналистлер, айлақ аз болғаннан себеп, біз өзіміз де институт үйренгіміз газетаға келгеннен соң, бізді Аскербей Сунавич Киреев дегендей айлақ сыйлы, абырайлы, халқымыз арасында белгілі ясы икон, ятқан ері енетіліп осын, бізді көпзатларға үйретті. Сөйлігі, газетада қолға өтетіған сөйлігі арқасын ол үйретті деп айтпаға болайық. Сондай болып бізді Тамара Борисовна Дышекова, Али Мурза Мирбеевич Матакаев, олар да көпзатқа үйреттілер, сау болсыннар. Енді де келік арқаларды біздің газетада қолға өтетіған ясы иконнер үйретілер, сау болсыннар оларды. Сонан себепле бізге практикаға келетіған яс адемлерді де сөйле құлғыдетіған журналистлер үйретпеге шалысады. Мадина, әлбетте мен байды айтпа айтып озғым келермем. Белкі сосындай журналистлерді әзірлегенде біздің өзіміздің қолымызда болатамысы. Сізден оғай дауысы республикалық газетасына көплеген проектлерді. Осы ұзға раз, онда балылар қатынасадылар, яс әлемлер қатынасадылар, түрлі проектлер, онда айел ақында язылма болады, түрлі мерекелермен байланысылы олады, сол проектлер ақынан айтсаған кем, мне бұйылғы елді алып қарағанды, 2017 елдің басынан қайдай затлар ұзғарғасыз? Бұйыл біз екі дұрбатлар конкурсын яшауға ендіріп келеміз. Бірісі Ноғай районының 10 еллығыман, экология еллыман байланысылы, ол менім ярасықлы туған елім деп аталады. Бұ конкурста қатынаспаға сүйгін адемлер, яс адемлер босын, балалар босын, яс иконнер босын, Ноғай районымыздың ярасықлы ерлерін, табиатын картке соғып, ипермеге боладылар. Әлбетте карттен басқа болып, оның ақында, со ердің ақында кішкей хабарда болмаға керек. Ноғай тілінде язба керекілер. Оннан басқа болып, екінші конкурс ол спортпан байланысылы, екінші дұрбатлар конкурсымызды спортқа саулықлы яшау келбетіне саулыққа бағысламаға сүйіп, спорт менім яшауымда деп атадық. Бұ конкурста қатынаспаға сүйгін адемлер қайдай спортпан карлей тағанларын, қайдай етімсілер тапқанларын, бір ерде қатынасып бір барғыды алған боларлар, бірінші орынға шыққан боларлар. Ойны соларды язып еверселер, картлерімен бек сақлап тұрамыз, газетадың бетінде оларды баспалақпыз. Озған еліларда олатан проектлерде қатынасқан балаларға, мен со, сізде газетадың қалыбында қатынасқанлары бір авыт боды ма еғарға? Белгі сізден басылап, оннан соң енді еғарға барып, басқа ерлерді қатынасқан болар, бір етімсілерге етіскен болар. Мен білемен, сіз ер конкурсында атқарғаныңыз Ноғай тілінде, оннан ең ұшы болып шыққан балалар қай ерлерде болғанлар? Ер конкурсын Маметекей журналымен бірге озғарғамыз, Ноғай дауысы газетасы Маметекей журналы, онда озған ел ең ұшы болып шыққан Айлина Джиева Қырымда да барып, бірінші орында алып келді. Бек сүйіндік, өктемсіздік, енес ондай яс балаларымыз өсіп келе жатыр деп. Әмілет тілінде, Ноғай тілінде ерлады. Әмілет тілінде ерлады. Әлбетте, мне бүгінгі күнде біздің салы қыралымызды алып қарында, салы дүниеді алып қарында бек көп баспа амалар шығадылар. Әмі оларды оқушылар оқымауыладылар. Ноғай дауысы газетасы затпын басқаланады басқаларына. Қадей есаптар тұрады сіздің алдыңызда, затқа шалысасыз өзіңіз қолығы. Айтып озғанымдай болып, о, біздің тілімізді сақлау. Тілді сақлаудан басқа әдетлерімізді, әдет еуларымызды, маданиятымызды, саниятымызды, өнершілігімізді сақлау оларды келе ятырған арқаларға көшіру деп айтпаға болады. Баспалан атаған мақалаларда біз көргістейміз адемлерімізді, адемлеріміздің етімсілерін, кім қайдай тармақта, қайдай етіміз тапқанын газетадың бетлерінде көргістпеге шалысамыз. Әлбетте, о, халқтың өзіншелігін сақлайды. Әне со мақалалар, әм оны оқыған адемлер, бір-бірін ақынан біледілер, таныйдылар бір-бірін. Анерде анадизат бар екен, қайдам бұлайда анадизат бар екен деп, халқымыздың тарихынан да көпзат біледілер. Біз әлімлермен де тар айқаспағы шалысамыз, тарихымыздан мақалалар баспаламаға шалысамыз. Біздің үртімізді газетаға қол басатағанларынан басқа оқушыларымыз, басқа үртларда яшайтаған адемлерді біздің бауырдасыларымызды газетады алмаға сүйеділер. Міне мен сізге яңыларда газетаған Дагестан Республикасынан белгілі Ноғай шайыры, Насими Адыл Халқларары Адабиат барғысының лауреаты Мұрат Авезов язған хатты оқығым келеді. Оның бір кішке кесегін оқиым.
Ногай тілінде шығатыған баспа амалларының ішінде Ногай дауысы газетасы полиграфия корнысыменде баспаланатыған мақалалардың манесіменде әлігі заманның оқушыларының талапларына яуаплайды. Ама басқа регионларда яшайтыған ноғайлар оға қол басай алмайдылар. Сонымен байланыста оның статусын регионлар ара өлшемге көтеріп, материал техникалық базасын беркітіп, тиражын өстіргендей амал болмас па екен. Әлбетте, сосындай ойды айту оны яшауға ендіруден еңіл. Менімше ноғай дауысы сөйледі регионлар ара газета болады. Ама сол зат официалы кепте болса, Россия Федерациясының көплеген регионларында яшайтыған ноғайлар оны сүйіп алар еділер. Ене сондай ой, ене сондай хат келді бізім редакцияға. Бек сүйіндік, әлбетте бізді басқа регионларда да қол басып алмаға сүйетағанларын біліп, бек сүйіндік. Ама біз орауды шешіп болар еді, егер газетады саулы россиялық каталогқа кіргізсек. Ондай амалда йоқ бізде сөйлі, неге, неге десе, әрбір газетада өкіметлік план бар. О өкіметлік планды бізім тоқтастырушыларымыз, халқ ейіні, Қарашай Шеркеш Республикасының правительствасы бізім алдымызға салады. Бізім газетамызда о план 1500 экземпляр болады. Оннан артық етпеге ондай амалымыз йоқ, неге десе, бізім бюджетіміз ене сол планға қаратылған. Біз 1500 экземплярды типография шықтажларын төлемеге боламыз, оннан артығын төле алмаймыз, деп айтпаға болады, неге десе, оныға ақша керек, ақшамыз йоқ. Сөйтіп айтқанда, біз газетадың планын толтырамыз ел сайында. Соның үшін оқушыларымызға бетінде Ноғай муниципал район администрациясына, районда құлығы өтетіған бар мектеплерге, балалар бауларына, икон мүсіреулігімізді білдіреміз. Бар организацияларға, адемлерге, почта бөліклеріне, газетаға қол басуман карлейтаған бар адемлерге разылығымызды білдіреміз. Неге десе, бір елда қалмаған план толмай. Але планды артығыман толтырғамыз. Сау бол бұңызды келгенінге, бұңызды хабарласқаныңа, Насып Наумет газет ағайым оның құлықшыларын. Бұңызды қонақта Ноғай дауысы газетасының яуаплы секретаре Мадина Межева. Мен болса сізден аманласаман, яқшылықпан алыңыз. Ақ терегін азбарының Саға кетті манамды Бұлдағылардың Аманласу аңында Аладым мен Ебермейек аңды Бұлдағылардың Аманласу Аманатлап, саға кеттім анамды.
Достар, сонымам біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшылықтан қалыңыз.